оқуының төмендеуі әртүрлі жағдайларға байланысты болады бұл бір күндік іс емес оның өзінің бір тарихы бар яғни оның алдында қандай да бір жағдайлар орын баланың оқуының төмендеуі мүмкін мысалы отбасылық жағдайлар отбасында қандай да бір мәселелердің туындауы немесе сынып ішінде бір жарақаттаушы жағдайлардың болуы немесе баланың өзінің бойындағы ішкі мәселелері бұл ішкі толғанысы немесе баланың оның алдында үздіксіз жүйелі түрде сабақты орындамауынан болатын салдарынан болатын келеңсіз жағдайлардан туындаған сабаққа деген теріс көзқарастың қалыптасуы болып табылады яғни сонда бұнда біз тек қана сырт көзбен бақылау ғана емес баламен сөйлесу арқылы сынып жетекшімен ата анамен сөйлесу арқылы бала неге сабаққа бұрынғыдай ықылас зейін қоймайды неге оның қызығушылығы төмендеп кетті неге ол үй жұмыстарын орындамайды осыны біз біле аламыз сонда бұл жағдайды тек қана бір күндік істеп біз қабылдамауымыз керек ол баланың әртүрлі жағдайларға байланысты жаңа айтып кеттім отбасы болуы мүмкін мектептегі жағдай ішкі толғанысы орын алған ситуация мысалы сыныптағы өзара балалардың келіспеушілігі соны бала іштей толғанып шеше алмай өзінің ішіне кетіп жатады немесе отбасында бір мектептен екінші мектепке ауысқан балаларда мысалы тез және күрт оқуының төмендеуі байқалуы мүмкін жаңа ортаға бейімделуіне байланысты немесе бұл жағдай орын алуы мүмкін мысалы балада ұ, сыныпта мысалы бір нәрсеге оны күлкі етті бала ол жарақаттаушы жағдайды ойлай береді да оқу онда екінші жоспарға қалады да бала мен туралы басқалар не ойлап жатыр екен мұғалім маған қалай қандай көзқараста болды немесе ата анам бұны біліп қалса не болады деген жағдайлармен сұрақтармен келіп отырады бұнда баланың өмірін түрлендіру яғни баланың күнделікті өміріне қандай да бір жаңалықтар енгізіп отыру қазір өзі жаңартылған білім беру саласында мұғалімдер де әртүрлі күнделікті сабақтарын түрлендіріп жаңа оқытудың формаларын енгізіп жатады эксперименттік жолмен бұрынғы яғни жүйеден алшақтап жаңалықты көбірек енгізіп жатады балада баланың өміріне де дәл осындай жаңалықтарды енгізіп баланың қызығушылығын ой өрісін арттырып отыру керек және де баланың демалысын қызықты қылып өткізу керек ол балаға тек қана қызықты ғана болып қалмау керек сонымен қатар ол балаға пайдалы да болу керек себебі бала тек қана зерігіп кетпеу үшін ғана қызықтыр, қызықтырмай әртүрлі мысалы балалармен бастауыш сыныптың оқушылары болса әртүрлі ойындар өткізу үйде егер орта буындағы бала болатын болса онымен саяхаттарға барып саяхатта әңгімелесулер жүргізу ал жоғары сыныптың балалары болса олармен көбінесе дос ретінде әңгімелесіп болашаққа жоспарды құрып отыру сонда балалардың бойында қандай да бір оқуға деген талпынысы мақсаты болады егер балада алдын ала болашаққа деген өзінің мақсаты болса бала осыған сәйкес оқуға да құлшынысы артып және де не үшін оқып жатыр бұл маған болашақта не береді деген сұрақтарға іштей жауап алып қанағаттанады зерттеу жұмысын жазу негізінен бізде үшінші сыныптан бастап балалар мектепшілік ғылыми олимпиадаларға ғылыми жобалар сайысына қатысып жатады яғни сонда бұл бастауыштан орын әрекет бірінші екінші сыныпта мұғалім күнделікті өздерінің сабағында зерттеушілік жұмыстарды береді әрине ол ғылыми жоба түрінде емес шағын ғана зерттеулер мысалы үйде мысығыңның әрекетін байқап келе ғой немесе сен бір жұма бойы не істедің соған есеп бере ғой яғни осындай мұғалімдердің әм, зерттеушілік әрекетін байқаушылық әрекеттерін даму арқылы біз оларды жоба жазуға қарай ақырын ақырын итермелеп оған деген баспалдақты қоя береміз үшінші төртінші сыныпта балаларға жоба жазып мектепшілік ғылыми жобалар сайысына қатысуға болады яғни бірінші екінші сыныпта бала егер дербес өзі зерттеу жүргізіп оны әдемілеп мұғалімге жеткізе алса және де ол жүйелі түрде алатын болса яғни бірде қатысып бірде қатыспай емес күнде мысалы күнде күнде емес тапсырма берілуіне байланысты егер бала орындап отыратын болса бала оған ақырын жақындай береді да жақсы көреді зерттеушілікпен айналысуды өзіне жаңа бір жаңалықтарды ашады тіпті кітапханаға келудің өзінде де балалардың сол зерттеушілік ғылыми жобаларға дайындалуға алғашқы бір шарттары жатыр себебі бала келіп кітапханаға келіп өзі бір нәрсені ізденіп сұрап қарайды немесе қандай да бір кәсіпті сырттан бақылау мысалы мұғалімнің іс әрекетін бақылау аспазшының іс бақылау бұнда да бала күнделікті өзінің зейінін бір нәрсеге тоқтатып оны зерттеп өзінің ішіне бір пайымдар жасап отырады яғни бұл да сол ғылыми жобаларды ә... жазуға балаға шарт болып табылады кейін бала үшінші төртінші сыныпта ғылыми жобалар сайысына ата көмегімен әрине сынып жетекшісінің жетекшілігімен қатысқанда балада не пайда болады біріншіден ол өзін ортаның алдында ұстай алуы себебі төртпес адамы адам отырады және де олар өздердің сұрақтарын қояды сұрақтарына бала жауап беру арқылы ол өзінің ойын бір жағынан жеткізеді және де менің пікірім қате ау қате емес ау демес бұл менің пікірім деп өзінің пікірін еркін жеткізеді сонда бұл баланы ең біріншіден ортаның алдында өзін сұстауына, өзінің ойын еркін жеткізуге оны дәлелдеп беруге үйрететін жақсы бір құрал болып саналады бастауыш сыныптан бастап сондықтан да оқушыларды ғылыми жоба сайысына қатыстыру өте маңызды болып табылады бұнда ата ананың белсенділігі өте маңызды себебі балаға әр қашанда көмек керек болып тұрады сынып жетекші мысалы бір сыныпта сегіз баламен жазуы мүмкін кейбіреуіне мысалы мұғалім уақыты жетпей қалуы мүмкін сонда егер ата ана баланы қолдап бірге онымен бірге материал іздеп көмектесіп немесе бағыт бағдарды жақсы беріп жерсе, онда бала болашақта осы жобаларға қатысып өзінің бойындағы жақсы қасиеттерін көшбасшылық қасиет болсын ортада өзін ұстау қасиеттері болсын осының барлығын бала ақырын ақырын дамыта береді Негіз сол бастауыш бізде білімнің тәрбиенің негізі барлығы сол бастауышта қалана береді ғой ең біріншіден баланы бастаған ісін аяғына дейін аяқтау екіншісі бұл баланың кез келген мәселеге өзінің бір ойын тұрақтата алуы айта алуы және де тосыннан бір сұрақтар қой, қойған жағдайда ол бала иә әрине ол стресстік жағдай болады ғой балаға ол бала әртүрлі жағдайдан шығудың жолдарын іздейді бір лет, мысалы бала жобалар сайысына қатысса екінші жолы ол қобал да басады өзін еркін де да және де осындай стандартты емес жағдайдан бала шығудың жолдарын меңгере береді егере береді енді бұл бізде ұм, қандай басты проблемалардың бірі себебі бастауышта бізде ата аналар балалардың оқу әрекетіне үй жұмысын орындауына аса ұ, тым жоғары зейін бөледі бірге онымен отырады түні бой, күні бой жаңағы жұмыстан бос кезде баламен күнде күнде үй жұмыстарын жасап отырады кейін бала жоғары сыныпқа ауысқанда бесінші жетінші сыныпқа ауысқанда ата аналар ол программалардың барлығын яғни қазіргі жаңартылған білім беру мазмұнына сәйкес игере алмайды да баланы кішкене шеткері қалдырады сен бұны өзің орындай ғой біз бұндайды өткен жоқпыз немесе сен ер жеттің саған өзің өзіңе барлығын істеу керек деп яғни осы кезде балада жаңағы оқу үлгерімінің төмендеуі төмендеуі де да осыған бір себеп болады яғни бала өзім бір тастап кеткен сияқты өзін сезінеді және де жапан далада өзі жалғыз қалып мен бұны қалай орындаймын анамнан сұрайын десем анам көмектеспейді өзінің шаруасымен айналысады деп бала кішкене делсал болып қалады сондықтан да бұны бастауыш мектепте ақырын ақырын енгізу керек яғни егер сіз бірінші екінші сыныпта баламен бірге басынан бастап оқуды оқитын болсаңыз үшінші төртінші сыныпқа көбінесе баланы жай ғана қасыңызда отырғызып жай ғана бақылап отыру және де балаға көп сенім арту бала егер қате жасаса оны ол үшін қатты ұрсып зекірмеу яғни бұнда бала ата анасына деген сенімділіктің өзідей ішінен сезінеді да өзіне деген сенімділік онда өзінде артады осыған сәйкес өзін өзі ол жоғары бағалай бастайды және де жеке бір нәрсені істегенде ол батылдылықпен оған кіріседі ал егер ата ана оны бес минутта қасынан шықпай сен мынаны істе мынаны істедің бі, әр қашанда бақылауда ұстаса бала соған үйреніп алады сосын ол мінезінде қалыптасады да бала шешімсіздеу болып өседі сондықтан да бұны бастауыш сыныпта біртіндеп енгізіп Атана ақырын ақырын баладан алшақтай беру керек балаға көп тапсырма беріп кез келген оның жеке дербес істеген істері үшін мақтау мадақтауды айтып отыру керек дербес жұмыс істеуге бала үйренеді яғни бір моментте бір сәтте емес баланы ал сен енді балам есейдің өзің барлығын істей ғой деп яғни ақырын ақырын оған көшсе яғни ы ә, мысалы үшінші сыныптың қыркүйек қазан айында мысалы бірге істедіңіз содан кейін келесі айда сіз бір мысалы математика сабағын баламен бірге істегенде сен мынаны қазір орындай ғой мен кішкене дегесін сені келіп тексеремін сосын келіп тексеріп кетесіз содан кейін келесі жолы ол балаға сен математиканы өзің істей қойшы яғни ақырын ақырын баланы алшақтатасыз өзіңізден және де оған көп сенім артасыз содан кейін бала өзін өзі тексеру арқылы а мен анамсыз өзім істей алсам да бұған қол жеткізе алады екенмін ғой деп өзін өзі сенімділік пайда болады да баланың батылдылығы осыған сәйкес болады ең бірінші бұл балаларды әрқашанда назарда ұстау яғни ол 20, 24 сағат бойы балаларды бақылауды емес баланың көңіл күйіне назар аудару баланың оқу үлгеріміне назар аудару сынып жетекшімен әрқашанда қарым қатынаста тығыз қарым қатынаста болу баланы әр қашанда қолдап отыру яғни балаға кес келген оның істері үшін мақтау айту немесе онда теріс бір пиғылдар болса теріс бір әрекеттері болса оны дергезінде көріп және де осыған сәйкес оны болашақта болдырмаудың амалдарын ойлау және де ең бастысы бұл атаналық өзінің жақсы үлгісін көрсету бізде қазақта мақал бар ғой бала үйада не көрсе өскенде соны іледі деп бала егер күнделікті өмірде атанасынан жақсы үлгі көретін болса онда ол болашақта өзінің бойында сондай қасиеттерді сіңіріп олардан үлгі алып өседі сонда ең бастысы айтарым баламен балаға жақсы үлгі көрсету балаға назар аудару кез келген мінез құлқына байланысты және баламен әңгімелесу